Армыстар 24 кезет арнасында әлеует бағдарламасы эфирде Маншук Мақсұтқызы. Казахстан мен Франция арасындағы экономикалық байланыс кеңейіп келеді. Оған Қазақстан тарапынан енгізілген бір жақты визасыз режимде ықпал етіп отыр. Естеріңізге салай, Қазақстан 10 елдің азаматтары үшін визасыз тәртіп енгізген болатын. Инвесторлар үшін визасыз режимге тоқталса, бизнес келісімдерді халықаралық операцияларды кеңейту үшін визалық кедергілерді жою керек. Бүгін біз Қазақстанда жоғары инвестициялық белсенділік танытқан 10 елдің азаматтары үшін бір жақты визасыз тәртіптің енгізілетінін жариялаймыз деп хабарлады мемлекет басшысы. Бұл тізімге АқШ, Нидерланд, Ұлыбритания, Франция, Германия, Италия, Малайзия, Біріккен Араб Әмірліктері, Корея мен Жапония мемлекеттері енген. Қазақстан экономикасына 9 миллиард АқШ доллары көлемінде инвестиция келген Франция еліне тоқталып өтсек. Қазақстан мен өзара тауар айналымы бойынша бұл ел АқШ және Голландиядан кейінгі үшінші орында тұр. Визасыз тәртіп қос тараптың экономикалық қарым-қатынасына әсері жайында Францияның Қазақстандағы елшісі Франсис Этьен айтып береді. Қазақстан үкіметі тарапынан жасалған шешімді біз әрине оң қабылдадық. Кез келген жеңілдік екі ел арасындағы экономикалық қарым-қатынастың дамуына ықпал ететіні сөзсіз. Бұл шешімді біз бұрыннан күткенімізді жасырмаймыз. Жуық арада Астана-Париж, Астана тікелей рейсі ашылады деп күтілуде. Бұл қадам инвестициялық климаттың жақсаруы турасында жасалған жақсы бастама болып отыр. Айта кетейік, Франция мен Қазақстан экономиканың бірнеше саласында тығыз байланыс орнатқан. Мәселен, транспорт секторында француздық Alstom мен Қазақстан темір жолы компанияларының локомотив құрастыру бойынша зауыты тікұшақ жинаумен айналысатын Еврокоптер компаниясының елімізде жасап жатқан жұмысы да бірлескен еңбектің нәтижесі. Казгеосат 1, Казгеосат 2 спутниктік байланыс жүйесі де Қазақстан мен француз мамандары жұмысының көрінісі. Біз Қазақстан мен қатынасты одан әрі нығайтуға мүдделіміз. Ауыл шаруашылық саласында біраз жоспарларымыз бар. Сондай ақ, мамандарды кәсіби оқытуға да көңіл бөлмекпіз. Қазақстандық инженер, техник, экономистердің біліктілігін арттыруға құлықтымыз. Оған қоса экономиканың дәстүрлі салаларында да байланысты жалғастыра бермекпіз. Дәстүрлі сала дегенде мен мұнай-газ, уран өнеркәсібін айтып отырмын. Өткен жылы Қазақстанның Францияға жолдаған экспорты 4,8 миллиард евроны құраған. Оның 90% мұнай, газ, уран өнеркәсіптерінің үлесінде. Өз кезегінде Францияның Қазақстанға жасаған экспорты 700 миллион евро шамасында. 2012 жылмен салыстырғанда Францияның біздің елге жасаған экспорты 40% артқан. Қос ел арасындағы жалпы тауар айналым сомасының мөлшері 6 миллиард еуродан асып отыр. Қазақстан мен Франция мемлекеттері ынтымақтастығының тағы бір көрінісі. Жуырда Атырау қаласында Францияның құрметті консулдығы ашылды. Енді француз дипломатиялық миссиялары Астана мен Алматы қалаларынан бөлек еліміздің батысында да жүзеге аса бермек. Айта кетейік, қазіргі уақытта Қазақстанда 1000-ға жуық француздық тұрса, олардың 34-і Атырау қаласында. Ал жоғарыда айтқан Қазақстан мен Франция арасындағы 6 миллиард тауар айналымының 4,2 миллиарды Атырау облысына тиесілі. Атырауда Франциямен бірлескен 6 ірі компания жұмыс жасауда. Болашақта Атырауда визалық бөлім ашып, шенгендік визаны сол жерден бекіту қарастырылатын болады. Сондай ақ Франция мен Атырау арасында тікелей әуе тасымалын орнатуда жоспарда бар. Қазақстан 10 мемлекетке 15 күндік визасы жеңілдік жасады. Енді біздің тарапымыздан қайтарым болу керек. Ол заңды құбылыс. Бұл туралы әрине келісімдер жүріп жатыр. Алайда біз жалғыз ештеңе шешпейміз. Біз Шенген аймағындамыз. Еуропалық одақ мүшесіміз. Сол себепті қандай да бір шешім қабылданбас бұрын біз барлық елдермен кеңесуіміз шарт. Әлеует бағдарламасының әзірге айтары осы. Хабарымыздың электронды нұсқасын 24kz сайтынан қарай аласыздар. Твиттердегі аккаунтымызды да оқи жүріңіздер. Бүгінге осы, келесі көріскенше аман сау болыңыздар.